Говорить, don't discuss. Бұл мистер Сэм. 3 жыл бұрын мен оның ешбір сөзін түсінбейтін едім, ал қазір Yeah, that's correct. That's correct. That's it. That is. This говорить, тамаша. Бұл мектепке алғаш келгенім әлі есімде. 3 жыл бұрын. Бәрі бейтаныс, бәрі жаңа, бірақ соның ішінде бір ерекше жылулық болды. Жай ғана ғимарат емес, жаңа бет ашылған үлкен кітап сияқты. Уақыт өте келе, бұл жер менің екінші үйіме айналды. Мұнда мен тек білім емес, өмірлік достар, ұстаздар мен шабыт таптым. Өнер, ғылым, спорт, бәріне де мүмкіндік бар. Сен жай ғана оқушы емессің, сен тұлға болып қалыптасып жатырсың. Әр күн жаңа мүмкіндік, әр сәт жаңа қадам. Мектеп тек сабақ емес, бұл өзіңді табатын, дарыныңды дамытатын орта. Сахнада өнер көрсету, жеңіс сәттері, қателіктер мен өсу жолы — осының бәрі менің 25 High School мектептегі тарихым. Мұнда армандарға жол ашылады. 125 High School — бұл жай мектеп емес, бұл менің болашағыма апарар алғашқы баспалдақ. Мұнда мен өсуге, үлкен армандарға ұмтылуға үйреніп келемін. Жаңа мектеп, жаңа мүмкіндіктер, ал мен сол мүмкіндіктерді бағалап келемін.